Ассаламу алейкум, ардақты ағай. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Өрттен үйлерінен айырылған халық биліктегілерге неге өкпелі? Бір түннің ішінде дүниелері күлге айналған тұрғындардың ендігі тағдыры не болмақ? Бір адам келіп, қалай орналастыңызда не істеп жатырсыздар? Не жағдай керекті бір адам келіп? Қазыбек би аудандық әкімдігі мен жеке кәсіпкерлер бірлесіп таза қала акциясын өткізуде. Шара барысында Федоровка су қоймасының аумағы қоқыстан тазартылып, жағажай маңы қалыпқа келтірілді. Әлемге аты мәшһүр Дюсәлей циркінің әртісі Александр Юдинцев өзінің туған жері Қарағандыға келді. Мұнда акробат колесо сиратты жаңа қойылымға дайындығын жүргізуде. Беші шаршы метрлік өрттен үйлерінен айрылған халық биліктегілерге өкпелі. Бір түннің ішінде дүниелері күлге айналған тұрғындар осы уақытқа дейін жағдайымызды тілшілерден басқа сұрап келген ешкім болмады дейді. Алапат өрттен зардап шеккен жұрттың дені уақытша медициналық университеттің жатақханасына орналасқан. Аты жөнді білмейм әтөрі, екі жігіт бір. Может, мен келімдеті жақ, жөнді білмейм. Бір адам келіп, қалай орналастыңызда, не істеп жатырсыздар? Не жағдай керекті бір. Осыдан үш күн бұрын үйлері жанып кеткен мына тұрғындардың жағдайы өзгермеді. Қазір халық тілсіз жаудан аман қалған заттарды реттеп, демеушілерді іздеумен әлек. Алапат өрттен аман қалған жұртқа әуелі медициналық университетінің өкілдері уақытша пана беріп, жылы қабақ танытыпты. Тек сорақсы жағдайымызды сұрап келген шенді болмады дейді. Түнделет бізге ешкім келген жоқ. Түнделет тек пожарный ғана келді, оның өзінде істеп кетті. А күндіз сол таңертең сағат 8-де жаңа екі кісі жүрді, барды жөнді білмеймін, бір екі жігіт жүрді, солар бәрін заниматься. Жатақхана қызметкерлері зардап шеккендерге бүтіндей бір қабаттың бөлмелерін беріпті. Тек тамақты өздері алып әзірлейді екен. Ол үшін арнайы асхана бөлмесі де бар. Тіпті әр бөлмеде бір тоңазытқыштан қойылған екен. Бастысы, қайғылы оқиға болған күні қызметкерлер алғашқы медициналық көмекті де тиісті деңгейде көрсетіпті. Маусымның бір күні біздің жатақханаға 7 отбасы орналасты. 27 адам 5-ші қабаттағы бөлмелерге жатқызылды. Көп балалы отбасыларға қосымша бөлме берілді. Тұруға қажетті заттар берілген, төсек орын жуыну бөлмелері бар. Баспаналары күлге айналған халық медициналық университетінің жатақханасына кірмес бұрын ақ халаттылар адамдарды тыңғылықты тексеріп шықты. Мамандар ешкімнен жұқпалы аурулардың анықталмағанын айтады. Айта кету керек, жұрт мында баспана мәселесі шешілмейінше тұра береді. Тіпті оқу жылы басталып, студенттер жатақханаға оралғанның өзі қолмайтын болады дейді мамандар. Мирамгүл Салқымбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласы Қазыбек би аудандық әкімдігі мен Технодом компаниясы бірлесіп таза қала акциясын өткізуде. Республикалық Экодом бағдарламасы шеңберінде ұйымдастырылған шара барысында Федоровка су қоймасының аумағы қоқыстан тазартылып, жағажай маңы қалыпқа келтірілді. Тазалық жұмыстарына жалпы саны 120 адам жұмылдырылды. Жаз шығып суға шомылу маусымы басталысымен халықтың бәрі су қоймаларының маңына ағылып жатады. Жеке меншіктегі ақылы жағажайлардан гөрі тегін су айдындарына баратын қала тұрғындары көбіне тазалық ережелерін ұмытып жатады. Соның кесірінен су қоймаларының айналасы түгелдей қоқыс қалдығына толып қалған. Жаз шыға жағажайларға халық келіп шомылады, бірақ өздеріңіз көргенде қоқыс қалдықтарын сол күйі қалдырып кетеді. Бұл өз кезегінде қаланың экологиясына едәуір әсерін тигізеді. Ауаның ластануы бәрі осы тазалық шарттарының сақталмауынан болады. Халық үшін қоқыс тастайтын орын салсақ та бәрібір тыңдап жатқан ешкім жоқ. Арнайы қорғалмаған аймақтар болған соң бұл жерлерге тазарту жұмыстары мүлдем жүргізілмейді десе де болады. Осы бір олқылықтың орнын толтыру мақсатында таза қала акциясын бастаған Қазыбек би аудандық әкімдігі жеке компания өкілдерімен Федоровка су қоймасының айналасын тазарту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бүгін Технодом компаниясы мен Қазыбек би аудандық әкімшілігі Федоровка су қоймасы маңын тазалаймыз деп шештік. Бұл су қоймасына тоқталған себебіміз алдын ала жүргізілген тексеріс қорытындылары көрсеткенде, бұл аумақта қараусыз қалған жерлер көп. Сондықтан шашылған қоқыстың да көлемі өте көп. Екі күн бойы 120-дан астам адам су қоймасының айналасын түгелдей тазалап шығуды жоспарлап отырмыз.
Тарихи 2-ші дүниежүзілік соғыс кезеңінен басталған Федоровка су қоймасы әубаста майдан даласына арнайы көмір өндіретін карьер болған. Кейіннен жасанды су қоймасын айналған бұл аумақты қазір төзінші жағдай кезеңінде су алатын қор деседі болады. Бір жағы демал сайдыны болып отырған жаға жайдың бүгінгі тазалық жағдайы көңіл көншітпейді. Тазалық жұмыстары жүргізген 2-3 сағаттың ішінде 100-ге жуық қап қоқыс қалдықтары жиналып алынды. Еко Дом бағдарламасы аясында біздің компанияда қоршаған ортаның тазалығына өз үлесімізді қосамыз. Қазақстан әлемдегі табиғат ресурстарын қорғаушы елдердің қатарында болғандықтан халық болып экологиялық мәселелер шешуге атсалысуымыз қажет. Біз үшін бұл соңғы акция емес, алдағы уақытта да тұрақты түрде қаламызды тазарту жұмыстарына белсене қатысамыз. Айта кетейік, жақында ғана мәресіне жеткен көктемгі тазалық сенбіліктерінде Қазыбек би ауданы бойынша 15 мың гектар жер тазартылып, 100 мыңға жуық адам сенбіліктерге қатысқан. Жалпы шығарылған қоқыс көлемі 4500 метр кубты құрайды. Жанайдар Рамайкен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Рухани жаңғыру ол мәдениет пен тарихқа ғана қатысты бағдарлама емес. Елбасы мақаласы тікелей дінінде маңыздылығын айқындай түсетін бірегей бағыт. Жаһандану жолына түсеміз деп тіл мен дінімізді, салт пен дәстүрімізді жоғалтпауымыз керек. 12 сәуір күні жарияланған елбасының мақаласына қатысты ой бөліскен облысымыздың бас имамы осындай пікірде. Қарағанды облыстық орталық мешітінің бас имамы Өмірзақ Бекқожаның айтуынша, мақалада көтерілген мәселелер бүгінгі қоғамның сұранысы болып тұр. Себебі дамушы 30 елдің қатарына кіру үшін мықты экономика мен саяси тұрақтылық аздық етеді. Көш басында тұрған алпауыт мемлекеттер әлдеқашан халық руханиятын жаңғыртып әлемді мойындатып қойған. Біз де сол бағытқа бет бұруымыз керек, дейді аймағымыздың бас имамы. Біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы осы рухани жаңғыру жаңағы бағдарламасында өзінің үлесін қосып отыр. Қандай ол мысалы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас муфти Ержан Қажымалғажұлы ол 2014 жылдан бастап дін және дәстүр деген жаңағы неменен жаңағы айдарменен осы дінменен дәстүріміздің сабақтастығын дамытып келе жатыр. Белгілі саясаткер ұлт тағдыры қозғалысын төрағасы Дос Көшім Қарағандыға келді. Онда елбасының рухани жаңғыру және латын әліпбиі туралы жарияланған бағдарламалық мақалалар талқыланды. Жиын барысында саясаткер өзінің іс сапарын таныстыра келіп, көпшілікпен пікір алмасты. Бүгінде елбасының тапсырмасына орай туған жер жүз тұлға деген сияқты бағдарламалар бойынша жұмыстар атқарылып жатыр. Атап айтқанда жүз тұлғаға түрлі адамдар ұсынылуда. Алайда оның ішіне кәсіпкерлер мен кезінде шенді қызмет атқарған жандарды кіргізуге болмайды. Себебі шенеуніктер жақсы қызмет атқарса сол үшін айлық алып отырған олардың міндеті. Сондай-ақ қалтасында қаржысы бар азаматтарды жүз тұлғаның ішіне кіргізіп бағдарламаны бизнеске айналдырмау қажет, дейді саясаткер. Біздің көбінесе ұлттық мәселелеріміз осы ассамблеяның көлеңкесінде қалып қоятын сыңайда, сондықтан да бұны кәдімгідей көк байрағымыз желбіретіп алып шығатындай осындай ағалардың бағыт-бағдары болса керек, оған президенттің, оған құқықтық мемлекет ретіндегі парламенттің, сенаттың үлкен жаңағы біздің берген ұсыныстарымызға ертең қарай алатындай сенім. Сондай-ақ латын әліпбиі бойынша бүгінде түрлі жобалар ұсынылуда. Әзірге 10 шақты нұсқасы таңдап алынған. Оның ішінде бір нұсқасы жан-жақты толықтырылып, қараша айында бекітілу қажет. Биылғы жылы тек әріптер ғана құрастырылып, ол университет деңгейінде ғана оқытылуы тиіс. Ал әліпбиді қолдануда емле ережесі кейіннен біртіндеп жасалады. Оған қоса кириллица алфавиті де бірден жойылып кетпей, халықтың қолданысы ескеріледі. Әліпбиді жасауда қазақ тілінің дыбыстық ерекшеліктері мен компьютерге лайықтылығына баса назар аударылады. Ғалымдардың арасында 3-4 таңбаларды белгілеуде ғана қарама-қайшы пікірлер бар. Нұсқаны қарап шыққанда бір нәрсеге көзіме жетті де, негізгі жаңағы 4-5 әріпті беру мәселесін шешсек, келесі жылдан бастап латын әліпбиін іске кіргізуге болады да, оқыту мәселесін, жалпы халыққа тарату мәселесін және нақты бір әліпбиімізді алу мәселесін. Жиын барысында аномастикалық мәселелер де талқыланды. Басында бір жылға ғана мораторий жарияланған, ал 2017 жылға мораторий белгіленбеген. Елді мекен көше атауларын ауыстырғанда негізінен тарихи байырғы атауларын қайтаруға байланысты жұмыстар жүргізілмек. Ал елбасының тапсырмасы мен тек адамдардың есімімен аномастикалық атаулар беруге шектеу қойылған. Саясаткердің пікірінше, дөңгелек үстелде көтерілген түйткілдердің бәрі жергілікті халықтың белсенділігіне сай орындалады. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Сауатты басшысы болса, кез келген мекеме бәсекеге қабілетті бола алады. Осы мақсатта Қарағанды қаласының әкімдігінің ұйымдастыруымен қала аудан әкімдерінің орынбасарлары мен бөлім басшыларына арналған 3 күндік оқыту семинары басталды. Білікті мамандардың дәрісін тыңдауға аймағымыздың түкпір-түкпірінен 400-ден аса адам қатысты.
Мемлекеттік бағдарламаларды уақытылы жүзеге асырмас бұрын атқарушы органдардың сол бағдарлама төңірегінде жан-жақты хабардар болуы керек. Осы мақсатты ұйымдастырылған оқыту семинарында 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламалардың тетіктері мен орындалу сатылары түсіндірілді. Жалпы жаппай кәсіпкерлікті дамыту, халықты жұмыспен қамту және кәсіптік білім беру тақырыптарында өткен семинарға аудан қалалардан 406 адам қатысты. Азырға келген азамат осы бағдарлама қатысушы бұрынғыдай тек жұмыспен қамту орталығы емес, басқа да мемлекеттік орган ауылдық округ әкіміне жүгінуге немесе білім беру ұйымына жүгінуге мүмкіндігі болды. Сондықтан біздер қазіргі күні осы ауылдық, бірінші кезекте ауылдық әкімдерді осы бағдарлама бойынша, тетіктері бойынша мемлекет тарапынан қандай көмек беріледі, қарапайым халық немесе жастар қандай мемлекет тарапынан осы бағдарлама қандай көмек алатыны туралы осындай түсіндірме жұмыстары жүргізіліп жатыр. Семинар барысында дәріс оқыған аграрлық несие компаниясы директорының орынбасары мемлекеттік қызметкерлерді жаппай кәсіпкерлікпен айналысу шарттарымен таныстырды. Жаңа бағдарламаға сәйкес тек аудан ауылдардың халқы емес, қала тұрғындары да кәсіпкерлікпен айналысуға мүмкіндік алып отыр. Сондай-ақ жаңа бағдарламада микрокредиттің көлемі 3 миллионнан 18 миллионға дейін артқан. Соған сәйкес қайтарым уақыты да 5 жылдан 7 жылға дейін ұзартылған. Мен жеке кәсіпкерлікпен айналысу несие саласындағы маман болғандықтан қатысушыларға жұмыссыз халықты шағын кәсіпкерлікпен айналысуға шақыру мен мемлекеттік бағдарламаларды түсіндірдік. Қазір кез келген адамға кәсіппен айналысуға үлкен мүмкіндік бар, себебі 6% берілетін несие бар. Несиені өтей алмаған жағдайда Қазагрогрант кепілдеме бола алады. Жергілікті атқарушы органдар осы бір кәсіпкерлік тетіктерін халыққа түсіндірсе, жұмыссыздық мәселесі бір жола қойылар еді. Сондай-ақ семинар барысында іс тәжірибе алмасу мақсатында қатысушылар үшін ауызекі тілдесу алаңы ұйымдастырылған, ал семинар қорытындылары бойынша барлық қатысушыларға сертификаттар тапсырылды. Жанайдар Мекен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 3-ші шілде күні Қарағанды Қарқаралы бағытындағы тас жолда жол көлік оқиғасы орын алды. Алдын ала болжам бойынша қарсы бетке шыққан Nissan Primera маркалы автокөлік жүргізушісі рөлге ие бола алмай КамАЗ жүк көлігімен соқтығысқан. Салдарынан жеңіл көліктің 21 жастағы жүргізушісі оқиға орнында көз жұмды. Ал жолаушылар орындығындағы оның туған ағасы Ботақара елді мекенінің емханасына жетпей қайтыс болды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 3-ші бөлімі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілді. Ал жекеменшік қару-жарақтар сақтайтын автономды дабыл қаққыштарды ендігі меншік иесін ұялы телефонына тіркеп қойға болады. Бұл жайында облыстық ішкі істер департаменті өткен баспасөз жиынында мәлім болды. 2014 жылы қару-жарақ сақтау ережелеріне бірнеше өзгерістер енгізілді. Жаңа үкім 1 тамыздан бастап қолданысқа енеді. Осыған дейін жекеменшік қару-жарақтарға қадағалауды күшейту мақсатында сейфтер мен шкафтарға дабылға қыштар орнату міндеттелген болатын. Себебі облысымызда өткен жылы үй тонау оқиғаларының 22-сінде жекеменшік қару-жарақтардың қолды болу фактілері тіркелген. Осыған байланысты жаңа үкім қабылданды. Енді қару сақталатын ғимаратта күзет жүйесін орнатып, дабылға қышты ұялы телефонға тіркеп қою керек. Установки сигнализации они остаются прежними. Жекеменшік қару-жарақтар қолды болып кетпеу үшін ұялы телефондарға дабыл қаққыштарды тіркеп қою керек деп шештік. Егер де сіздің қаруыңызды біреу ұрламақ болса, онда ұялы телефоныңызбен бірден хабарлама келіп түседі. Біздің басты мақсатымыз қауіпсіздікті барынша қамтамасыз ету. Бұл үкім 2014 жылы қабылданды. Биыл тек кішкене өзгерістер енгізілді. Қару-жарақ сақтау ережесін бұзғандарға қатысты әкімшілік жаза қолданылады. Олар 10 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл төлеуі мүмкін. Айта кетейік, бұл үкім тек қана қала төңірегі бойынша ғана жұмыс жасайды. Жаңа ережелерді аудан мен ауыл тұрғындарының ескеруі міндетті емес. Айжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Әлемге аты мәшһүр Дюсселе циркінің әртісі Александр Юдинцев өзінің туған жері Қарағандыға келді. Мұнда акробат Колесо Сира атты жаңа қойылымға дайындығын жүргізуде. Қарағандылық аталмыш ұжымның құрамында 10 жылға жуық өнер көрсетуде және үнемі ешқандай да сақтандырусыз-ақ аренаға шығады. Александр Юдинцев әлемге әйгілі Дюсселе циркінің әртісі. Бүгінгі таңда ол өзінің жеке қойылымын дайындауға кіріскен. Александр үлкен шоу жасауды жоспарлап отыр. Өнерпаз бұл ойын осыған дейін жүзеге асыруға уақыт тапшылығы кедергі еткендігін айтады. Сол себепті де демалыс алып Қарағандыға келген цирк әртісі мұнда тыңғылықты тынымсыз дайындығын бастаған. Жалпы айтқанда акробаттарға үлкен күш, жігер мен төзім керек. Әрине, әр қойылымды жіті дайындап, қауіпсіз екеніне сенімді болмайынша халық алдына шықпаймын. Бұрын соңды Дюсселеде көбіне топтық жұмыс жасап жүрдім, ал бүгінгі күні өзімді жеке танытқым келеді. Жаңа жоба «Колесо Сира» деп аталады. Қойылымның үзіндісін Александр арнамыздың түсірілім тобына көрсетті.
Александр бала кезінен ширақ болғандығын айтады. Сол себепті де ата-анасы оны акробатика үйірмесіне беруге шешім қабылдаған. 6 жасынан басталған жаттығу күні бүгінге дейін жалғасып келеді. Және де бар уақытымды осы өнерге арнадым, дейді қарағандылық. Қарағанды мемлекеттік университетінің түлегі спорт шебері атағын алу үшін бірнеше мәрте әлем чемпионатында өнер көрсетіп жүлде алған. Шетелдік ареналарда көзге түскен азаматты канадалық цирк ұжымы байқап жұмысқа шақырған. Бүгінгі күні циркпен біз 23 елді аралап келдік. Әрине, әрелден әртүрлі әсер алып қайтасың, бірақ мен бұрындары да үлкен сахнада өзге мемлекеттерде өнер көрсеттім. Тек онда жарыстарға баратынмын. Ал қазір ешкіммен бәсекелеспейсің, тек өнеріңді көрсетесің. Оның өзі бір ғанибет. Цирк құрамда 4 ай бойы тыңғылықты дайындалғандықтан кейін әлем елдерін аралауға шыққан. 10 жылдық тәжірибесінің арқасында бүгінде Александр Еуропада, Америка құрама штатында, Азия және де басқа елдерде өзін танытып үлгерді. Цирк әртісі акробатикалық қойылымдарға қатысады. Бүгінгі күні тіпті Диабола атты жеке нөмірі де бар. Осы уақытқа дейін Дюсалей циркінің тарихында небәрі 5 қазақстандық қана өнер көрсету мүмкіндігіне ие болған. Олардың қатарында қарағандылықтың бар екендігі бізге де мақтаныш. Аяжан Ералқызы, Исламбек Оспандастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазіргі таңда қарағандылықтар арасында омыртқа ауруларына шалдығу фактілері жиілеп кеткен. Атап айтар болсақ, гипертония, остеохондроз, артрит, инсульт және бастың сырқырап ауырғаны барлығы бірінші мойын омыртқасының орнынан қозғалып кетуінен туындайтын көрінеді. Мойын омыртқасының алғашқысы медицина тілінде атлант деп аталады. Дәл осындай атаудағы сау омыртқа орталығы науқастарда аталмыш дерттен ота жасамай-ақ емдеудің тәсілдерін біледі. Адамдардың 98%-ында бірінші мойын омыртқасының жылжып кетуіне желке сүйегінің тікелей әсері бар. Мұны 4 ғасыр бұрын европалық ғалымдар дәлелдеп берген көрінеді. Осының салдарынан тұрғындар жылдар бойы ауырсынулар мен жайсыздықты сезініп келген. Кей кезде тіпті ішкі ағзалардың жұмысы бұзыла бастайды. Дерттің ең басты белгісі бастың қатты ауруы. Себебі мойын омыртқасы орнынан жылжып кеткенде сол жерде орналасқан қан тамырлары қысылып қалып, миға қан жүрмей қалады. Менің басым қатты ауырды, қан қысым жоғары болды, тіпті басым айналып, мең-зең болып жүрдім. Басымды оңға, солға әрем бұратынмын, тіпті егімді көтеріп тұрып, артқа қарай шалқаяда алмадым. Мигрен сияқты басым қатты ауырады, басым айналады, денемнің сол бөлігіндегі қол аяғым ұйып тартылып қалатын, тіпті менде сколиоз да бар. Жиі басым қатты ауыратын, басымды мүлдем қозғалта алмай қалдым, әсіресе сол жаққа не бұралмай, не қимылдамай жүрдім. Атлант омыртқа бағанасының жылжып кетуіне көптен көп себептің бірі ол әйел адамның босануы кезінде баланың алатын жарақаты және кесіртілігі де өте қатты әсер етеді. Бүгінде әрбір қарағандылық остеохондроз, көз жанарының нашарлауы, артрит, дисплазия, аяқтың ұйып қалуы, мигрен, протрузия және омыртқа жарығы, сондай-ақ сколиоз, инсульт, гипертония сынды аурулармен жиі ауырады. Ал Атлант сау омыртқа орталығында аталмыш дерттерден айығуға арналған арнайы профилактикалық бағдарлама жұмыс жасайды. Осының арқасында Атлант бірінші мойын омыртқасының қалай және не себепті орнынан жылжып кеткендігін анықтап береді. Тіпті кей жағдайда қауіпсіз әдістеме арқылы омыртқаның қозғалып кетуін біршама азайтады. Егер де сіз омыртқаңызда қандай бір өзгеріс барын анықтасаңыз, сонымен қатар басыңыз бен мойныңыз ауырып, мазаңыз қашса, беліңіз ауырып, дене мүшелеріңіз ұйып, тартылып қалу сияқты неврологиялық ауру түрлерін байқасаңыз, онда бізге келіңіздер. Дертіңізге қарай әр түрлі диагностикалық тексерістер жүргізіп, бойыңыздағы дерттен құтылуға көмектесеміз. Науқас емдеу шаралары біткен соң міндетті түрде бір айдан кейін қайтадан тексерілуге келуі керек. Көбінесе қайталанған тексерістен кейін көп емделушілер анықталған дертінен біршама айығып, жақсы болып қалғандарын айтып жататын көрінеді. Аталған емдік шараларын жасаған соң менде айтылған аурулар мазалмайтын болды. Тіпті қол аяғымның ойуым мен тартылуы да жоғалып кетті. Бұрындары еңкейіп жүретінмін, қазір дене қалпымды түзу ұстап тік жүретін болдым. Басымның қатты ауырғанынан құтылдым. Бұрындары жүрген кезде басым айналып, көзім қарауытатын. Қазір мұның бірі де жоқ. Қазір ол аурулардың не екендігін де ұмытып қалдым. Емдеу әдістері маған қатты ұнады. Қазір өзімді жақсы сезінемін, басымды қалай қозғалтсам да еш ауырсынуды сезбеймін, денемді тік ұстап жүретін болдым. Алғашқы емделуден кейін ақ басымды бірден еркін қозғай алдым. Басымның ауырғаны басылды, маған ұнады, қазір ешқандай да ауырсынулар жоқ.
Емдом қабылдаймын деушілер, мына мекен жай бойынша дертіне дауаз десе болады. Ерубаев көшесі 58-ші үй, 4-ші кабинет. Байланыс телефондары 36-50-00 және 8-708-436-50-00. Анар Қанат қызы Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалығыңызбен бөліскіңіз келсе, арнамыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүзгенше.